Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге мен Рауан Зет. Достар, мен бүгін сіздермен бірге YouTube House-қа оралдым деген видео түсіретін боламын. Егер видео ұнаса, смело бас каналға міндетті түрде тіркеліп кетуді ұмытпаңдар. 100 подписчик аз-ақ қалды, бүкіл тіркеліп тастаймыз достар. Мендер көріп тұрғандарындай достар, немет YouTube House-ы достар тауып алдым, өздерің көріп тұрсыңдар мінекей. Бірақ бұған мен неше түрлі ремонттар жүргіздім. Енді мен бүгін соларды таныстырып кететін боламын. Кет дегенше көп созбай видеоны бастаймыз. Мінекей достар, мен сендерге көрсете кетсем, дәл қазір өз комнатамнан бастайын, себебі өз комнатамды көрсеткім келіп тұр қатты. Мына қараңдар достар, мен телевизор алдым, сондықтан соның коробкасы жатыр. Мына жерде достар, мен телевизор мына жерге қойып қойдым, мына жерде шахмат ойнайтын жер алып тастай салдым. Сосын жерге достар аквариум балық алдым, өте керемет достар. Лайктарын басып отырыңдар, арнаға міндетті түрде тіркеліп кетуді ұмытпаңдар. Мына жақта достар, міне машинаны сатып жібердім достар. Оның орнына достар мен Феррари алдым. Күшті достар өте. Осындай гараж, әдемі етіп гараж саламын, только. Мына жерлер ұйқасып тұр, сен күшті етіп жасап қойдым. Енді бұл жерге таққан қараңдар, мына жақта торговый шетелдер жүр, бүкіл мен достар амандасып шыққаны шетелдердің барлығын. Мына жақта достар мен біздер кухняны көрсете кетсем, кухняны да өзгерттім, кішкене болсын. Мынаны қараңдар, мынандай болып өзгерді ғой. Әдемі ол, ә? Керемет. Мынаны қараңдар, ыдыс аяқ, кәсе бүкіл. Мусорный шелек бар екен. Мына жерде еще ойнағандар, әй, жетіле қоясың. Мына жерде отырамыз, диван баяғыдай ғой мына жер. Мына жерде бүкіл баяғыдай. Колодка болсын, таба алмай қойдым, сосын осылай етіп жасай салдым. Без модсыз, без мод. Мінекей қазір біздерге енді керегі не? Әрине біздер егініміздің грядкамызды көрейік та. Біздерде грядка осы, міне көріп тұрғандарыңдай. Ойбай! Ұятсызсың ба? Сындырып кеткенсің ғой, я байт. Так, міне коробка. Әне, ал. Мә, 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 мә. Ала бер, ала бер. Лақтырып, лақтырып саласың. Бас жүр. Бәсе бұл. Так, мінекей достар, өзім не істеп тұрмын ғой? Қойып тұрмын ғой ана жерде. Жай паприка істеп жатырмын достар. Мына жақта достар колоколдар бар еще. Мынандай тас-тас болып кетті, нелер аяқ асты білмедім неге екенін. Ема, ана жоқ әлі есімде. Ема. Так, қойларымыз тұр. Ай, тоқта. Калем бағанағы орын мына жерге түсіп қапты айтпақшы, қараңдар. Мына жерге баяғыда тұрып еді ғой осылай жерде, мына жерден міне. Дәу, мына жерде сұра өте шатыр. Басқан беті былай өтіп кеткен ғой. Шошқаларды қорғаймын, ауылды қорғамаймын деп тұрады. Біздер енді өздерің көрген достар, өткен видеодан ол видеоны білмейсіңдер ау достар, бірақ немене болып кеткенін көрдіңдер ғой өздерің. Ойбай, сындырып тастадым ба? Қалайсыңдар достар, мен Стив, жақсысыңдар ма? Осы Рауан Зеттің арнасына тіркеліп кетуді ұмытпаңдар. Рахмет сендерге, сау болыңдар. Так, енді біздерге жөндеу керек болды ғой. Барски дейді. Келмей жатып немене болды маған өзі? Аяқ. Мен өзім YouTube House-ымды сағынып кеттім, сондықтан осы Майнкрафтты қайтадан жазып алдым. Сосын мен сразу кірген бетім менде осы мирлар, яғни осы серверім тұрды. Содан кейін осы серверге сразу кіріп кетіп едім, сразу YouTube House тұрды. Сосын біраз жерлерін өзгертіп осындай YouTube House етіп шығардым. Мына жердің бүкіл бірақ мына шығып кеткен. Мына көрдіңдер ғой өздерің. Мен андай гараж салдым, Феррари, ана машина сатып жіберіп Феррари алдым, өздерің көріп тұрғандарындай сол. Сендер сындыра берме бүкіл. Сендер лайктарын басып каналға міндетті түрде тіркеліп кетуді ұмытпаңдар. Осындай өте қысқа видео болды, бірақ дегенмен өте қызықты видео болды. Сондықтан барлықтарың лайктарын басып каналға тіркеліп кетуді ұмытпаңдар. Сендермен бірге болған мен Рауан Зет және де ауыл тұрғындары Игалем деп прикол кеткен. Так, енді осындай бір қызықты видео болды. Жаңағы айтқандай видеоға лайктарын басып каналға міндетті түрде тіркеліп каналды бір қолдап дамытып жіберейікші достар. Бұйырса достар, 100 подписчикке жетуге аз-ақ қалды ғой, баяғыдан бері айтып келатырмын достар. Сондықтан ата бүгін тіркеліп тастаймыз достар. Ендеше қош сау болыңыздар.